Биылғы жылдың бірінші тоқсанында шетелде жүріп, ақша азаматтығынан бас тартқан америкалықтардың саны көбейді. Соңғы мәліметке сай, алғашқы үш айда 1300-ей адам Құрама Штаттар төлқұжатын кері тапсырған. Бұған ақшта салық заңнамасының қатаңдап, қағазбастылықтың күшеюі себеп. Ал мұндай қаржылық құжаттар уақытында толтырылмаса, қомақты айыппұл төлеуге тура келеді. Айта кетсек, жат жұртта жүрген америкалықтардың барлығы Құрама Штаттар үкіметіне салық төлеп отыруға міндетті.